Ол қонақтарға береміз. Ол менің туған күнімге болсын ба? Иә, сенің туған күніңде қонақтарға береміз. Достар, бізде Аяла дайын отыр. Жақында бізде Аяланың туған күні, соған заттар алып келгенбіз. Мынандай заттар бар бізде. Аяла, қайсысы не деп ойлайсың? Аха. Туысты ғой. Чупа чупстар ма? Сағыз. Аха. Мынандай. Ойбай. А, ол былай бергеніміз, иә. Е? Аяланың туған күнінде тамақ жасаймыз, соған мантоваркаға берген затымыз бұл. Енді андағының үстіне мантыны қойып, сөйтіп пісіреміз, иә, жабыспайды сонда. Үшеу ма, төртеу? Төртеу. Мхм. Ойбай. Ал келесін аш енді. Мынаны аш. Бұның бәрі, достар, Аяланың туған күніне, алдыда Батырдың қоя береміз, иә? Аха, шілдеханасы болайын деп жатыр, соған. Қайсысын берші? Өзіңде ғой. Соған байланысты алып жатқан заттар. Ал кеттік, жалғастырамыз енді. Мынаның бәрі ішінде ма? Мен кішкене білем ау не бар екенін. Сен не деп ойлайсың? Опа, хоп, бәрекелді! Онымен не істейміз, білесің бе? Кәмпит саламыз. Жоқ, мінекей, мынандай шарлар. Иә. Аха, шарлар және де, мінекей, жіп бізде. Мынаған кәмпит саламыз. Мынау бомбоньерки. Аспанға ырып қоямыз. Аха. Ырып қоямыз. Оны удалишке бердім мынандай. Ол Батырдың шілдеханасына. Енді, достар, бұйырса, осының бәрін оформление жасағаннан кейін, дайындағаннан кейін көретін боласыздар, иә, Аяла? Ал, достар, біз мынаны ұмытып кетіппіз. Көрші, кімге алды деп ойлайсың? Маған. Маған. Аха, саған ғой. Мен киіп көрейін. Ұнады ма? Екіншісін көрсе. Екіншісі қандай? Салбыр. Жоқ, осындай кофта. Әйбат па екен? Иә. Ұнады ма? Иә. Ал біздің бомбоньеркелеріміз дайын. Бұйырса, бұл да бір біткен іс болды. Ал, достар, бізде қып қызыл дайындық. Мінекей, Аяланың туған күнімен, бұйырса, ертең Батырдың шілдеханасы болады. Дайындық қызу жүріп жатыр. О, мына жақта Аяла не істеп жатсың? Мынаны апарады. Айкон мына жақта тоқаш жасап жатыр, мінекей. Бәрекелді! Мінекей, мына жақта да қып қызыл дайындық. Қазір, тоқта, түсіріп жатырмын ғой. Алтыш, привет деп қой. Иә, дайындық қып қызыл бізде. Аялада дайындық, мінекей, бұл торттың бетіне қоятын нәрселерді дайындап жатыр.